Ал Израильмен еліміз сауда экономикалық байланысын арттырады. Екі елдің үкімет мүшелері бүгін елордада бас қосып, алыс-берісті арттырудың амалдарын қарастырды. Қазір өзара сауда айналымы 237 миллион доллар көлемінде. Тараптар бұл көрсеткіш жақын жылдары еселеп артады деп отыр. Оның үстіне ресми Иерусалим Еуразиялық экономикалық одақпен еркін сауда аймағын құруға талпынып жатыр. Келер жылы Астанада өтетін Экспо көрмесінен де шет қалмайтындықтарын жеткізді. Қазір Астана Тель-Авив арасында тікелей әуе рейсін ашу мәселесі қаралып жатыр. В рамках подготовки к Экспо готова. Экспо қарсаңында келесі жылы әуе қатынасы орнатылатыны бизнес қауымдастығы үшін ұтымды болмақ. Сондай-ақ іскерлік кеңес құру бастамасын көтеріп отырмыз. Есть огромный потенциал экономики. Қазақстан мен Израиль арасындағы экономикалық серіктестіктің мүмкіндіктері орасан. Ауыл шаруашылығы, инновациялық технологиялар, су ресурстары салаларында көптеген ортақ жоба бар.